Еркін күрестен жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионатында ел қоржыны 2 алтын жүлдемен толықты. Дарын Әскербек Италияның Рим қаласында өткен әлем чемпионатында 55 келі салмақта ел намысын қорғады. Ол финалда америкалық спортшыны тізе бүктіріп, әлем чемпион атанды. Өзара белдесуде отандасымыз 11-10 есебімен жеңіске жетті, ал екінші чемпионымыз Камил Круглиев сенімді ойын көрсеткен, ол финалда қарсыласын айқын басымдықпен жеңді. Спортшыларымызды жанкүйерлері Алматы әуежайында күтіп алды. Жарыс қиын болды, дайындық та жақсы болды, бастысы жарақатсыз болды. Бұл тек бастамасы, тек болашақта енді халықаралық ареналарда олимпиаданың, әлем чемпионатының көп туымыз, желбіретіміз келеді. Еркін күрес құрама командасының жетістігі үлкен жетістік. Ол басқа спорт түрлерінде басқа құрама командаларға үлкен өнеге. Енді біздің бағысты мақсатымыз, мына 2 жылдан кейін өтетін жазғы олимпиада ойындары, сол олимпиада ойындарына бәрі күшті салып дайындықтарымызды өткізіп отырмыз.